Бай іздеп отырсың, бай іздеп отырсың. Мен сізге айтам соңғы рет, иә, бай іздеп отырмыз. Болды ма? Қанды ма қышуыңыз? Болды, сөйлемей ақ қойыңыз, мен әлі бітірген жоқпын. Сен бірдеңе деп жаңағыдай қылықтарыңызды істейтін болсаңыз, мен сізге шынымен айтып жатырмын, ана қолыңыздан айырылып қалмаңыз, түсіндіңіз ба? Саматқа үміткер жұп болып, мына жерде үйленемін деп шаңырағын аттап танысқанда ана ма? Дәл өзі. Иә, сол, иә, сол. Тіл Сол. ашылайын деп Не те? болды? Иә, ашылып жатыр. Үндемегеннен, атам қазақ айтқан, үндемегеннен үйдей бәле шығады деген. Иә, Міне, үйдей бәле мына шығып жерге жатыр. келіп Ал, сенің не болды? үйдей бәлең шыққанына құдайға шүкір. Самат, рахмет айтамын саған, рахмет айтқым. Мынандай қызды алып өзіңе жар қылмағаның дұрыс дедің, молодец. Бай іздеп отырсың, бай іздеп отырсың. Мен сізге айтам соңғы рет, иә, бай іздеп отырмыз. Болды ма? Қанды ма қышуыңыз? Болды, сөйлемей ақ қойыңыз, мен әлі бітірген жоқпын. Сен бірдеңе деп жаңағыдай қылықтарыңызды істейтін болсаңыз, мен сізге шынымен айтып жатырмын, ана қолыңыздан айырылып қалмаңыз, түсіндіңіз ба? Саматқа үміткер жұп болып, мына жерде үйленемін деп шаңырағын аттап танысқанда ана ма? Дәл өзі. Иә, сол, иә, сол. Тіл Сол. ашылайын деп Не те? болды? Иә, ашылып жатыр. Үндемегеннен, атам қазақ айтқан, үндемегеннен үйдей бәле шығады деген. Иә, Міне, үйдей бәле мына шығып жерге жатыр. келіп Ал, сенің не болды? үйдей бәлең шыққанына құдайға шүкір. Самат, рахмет айтамын саған, рахмет айтқым. Мынандай қызды алып өзіңе жар қылмағаның дұрыс дедің, молодец.